Банан тек калий емес қой. Әже, қорықпа. Не қылса бірге қашамыз. Жаным кіріп келе жатыр. Мен енді ақылды көрінем. Көзілдірік киген ешкі көріп пе едің? Ақыл емес, тәтті екен бұл. Hey, glutton! May you swallow your stone! You left us hungry! Мен сұлумын. Жоқ, мен сұлумын. Қыздар, қойындар, екеуің де әдемісіздер. Мен сені бұрыннан жақсы көрем, Жасмин. Не? Ай, Кристоф, адам болмайсың. Сенің роботың сүт қосуды ұмытыпты, әй! Е, мынау шай емес, шомылу ғой. Әй! Қап, мына мұзды мен емес, сен еріттің ғой. Мен жай ғана жылы жүректі жігітпін. Балақайым, қайдан келдің? Мені ала кетші. Сұмдық-ай, мынау не пәле? Қазіргі кемпірлер бұзылған. Әдеп қайда? Айналайын. Міне, саған көже. Ішіп ал, шырағым. Ей, ешкі. Тағы шөпті жеп тастапсың ба? Мен емес, тауық жеп қойды. Ей, кемпір, сені жеймін. Әдірем қалғыр қу қасқыр, жоғал! Мына шелпектер ұшақ па, жапырақ па, түсінбедім. Жайлап түй десем, жейтін емес, жұтатын қыпсың ғой. Мынаны көріп, өгіз де жылайтын болды. Сен шай ғана құй. Қалғанын мен жасайын. Әй, мынау дөңгелек емес, домалақ емес те, мынау не өзі? Ойбай, Пеш емес, қазан. лазеріңді сөндір. Сен тек желіге сал. Дәмін мен қараймын. Ой, бәрің бір асқа жарамайсыңдар ау. Болды, енді өзім істеймін. Тор, балғаңды сатшы. Менде таза алтын бар. Бұл, бұл картоп қой. Аға, тағы ұттыңыз ғой. Менде әлі 47 асық бар. Hey, my dear Бақтибек, come here. Oh no, I couldn't escape grandmas in both worlds. Мысық. Пицца. Бұл енді не болды? Ойбай, мынау самаурынды ұрлайын деп тұр ғой. Сәлем, апа. Тикток үшін влог түсіріп жатырмын. Ой, ертегі болып кетті ғой мына заман. Кет әрі. Шай ішетін уақыт болды. Мен тек контент түсіріп жүрмін, апа. Бауырсақ көрмеген бе өзі? Әй, жын балам, Менің кредиттерімді жауып берші. Ой, апа, мен оны істей алмаймын. Ой, пәшамай. Е, бұл да көмектеспеді. Тек жұқалап қиям, уәде берем. Бұрында солай айтқансың. Турайсың да, тастап кетесің. Мынау не? Тауық планшет қарап отыр ма? Сәлем, алма. Мен бүгін бастықпын. Не? Қайдағы бастықсың? Жеміс әлемінің бастығы қық менмін. Бұл сүтті мен білем. Жазғаным сөйлет, өшіресің ғой. Дұрыс жазсаң, мен саған керек болмас едім. Қалам қайдан пайда болды? Неге мені өшіре бересің? Себебі сен қателесесің. Мынау не тағы? Жылдам же. Мен еріп кетем. Ой, сөйлеп кетті ғой. Қап, тағы да бір досым еріп кетті. Міне, мынау бақ менің ең соңғы досым. Ойбай, мені жемеңдерші. Жарайды, жемеймін. Сен аман қалдың. Ура!